Армысыздар, құрметтілі көрермендер. Бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының жылжабар хабарын жүргізуге отырмыз. Бүгін сәлгені ауысып, рөлдеріміз алмасып отырады. Бүгінгі студия қонағы мен, ал хабарды бағдарламаның жүргізушісі, Жетісу телеарнасының бас продюсері, Қазақстанның құрметті журналисі Жұмахмет Жайлаубай. Яғни Ахмет және Жұмахмет. Ахмет аға, бүгінгі мына өз хабарыңыздың жабатына жыл жабар деп жатсыз ғой. Соны тізгін маған ұстауға сондай бір құрмет көрсетіп, сенім артқаныңызға сізге көп рахмет. Онда хабарымызды бастайық. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямыздың қонағы осы ұлт пен рух хабарын 3 жыл бойы жүргізген, осы хабарда көп деген келелі мәселелерді көтерген көп адамдардың айтар ойларын сіздермен бөлісіп, сол кісілерге де мүмкіндік берген ұлт пен рух хабарының жүргізушісі, ақын, Қазақстан Жазушылар Одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алакөл ауданы, Алматы облысының құрметті азаматы, біздің әріптесіміз, осы телеарнаның бас директорының кеңесшісі Ахмет Кендірбекұлы. 30 жыл мемлекеттік қызметте болдыңыз ғой. Енді мемлекеттік қызметтің жөні мүлдем басқа, шығармашылық орта мүлдем басқа. Қызметке ауысқан кезде біраз тосырқап қалған жоқсыз ба? Бір сонда бір айырмашылықтар сезіндіңіз ба? Әрине. Жалпы бір саладан екінші салаға ауысу деген өте қиын нәрсе. Өйткені біз сол өзіңіз айтқан 30 жылға жуық уақытты мемлекеттік қызметке арнағанбыз. Ол жердегі тәртіп, ол кезде сұраныс, ол жердегі жағдай мүлде басқа. Өйткені онда мемлекеттік қызметте ең басы, басында үш нәрсе бар өзі жалпы. Ең басты дүние. Бірінші мемлекеттік тәртіп, екінші еңбек тәртібі, үшінші технологиялық тәртіп деген. Осы үш тәртіп сақтау соның ішінде жүресің. Өйткені ол бір шеңберден шықпайсың. Өйткені қызмет, мемлекеттік қызмет туралы этика бар, оны сақтауың керек. Әр ведомствоның, басқарманың немесе сол жұмыс істейтін мекеменің өзінің жарғысы бар. Ол жарғының ішінде жүруің керек. Ал енді бұл жерге келгенде мүлде басқа өмір ғой. Мұнда еркін өмір, еркін шығармашылық өмір. Жалпы өмірді адам ешқашан өкінбеуі тиіс. Мен өзім бұл салаға келгенім ешқашан өкінбеймін. Өйткені бір жаңа бір аралды ашқандай болдым. Жаңа бір жерге келгендеймін. Жаңа азаматтармен таныстым. Егер осы жерде 100-ден артық жұмыс істейтін болса, бұл жерде сол 80% жастар. Яғни жастардың арасында жалпы өзі мұғалімді байқайсың. Мұғалім үнемі жас болып жүреді. Балаларға сабақ бере бере өзі де жас баласы болып кетеді. Сол сияқты мына жерге жастардың арасына келген мен өзім жасарып кеткен жағдайым бар. Иә. Мына өзі де зейнеткерге шығып жатсақ та, біраз оны жасарып, балалармен бірге жұмыс істеді. Жалпы коллектив өте, ұжым өте жақсы. Жалпы өңірлік мынау телеарнаның ішіндегі ең мойын озық телеарна деп айтуымыз болады. Өйткені барлық облыстарды өзіңіз білесіз, оны тікелей Қазақстан телеарнасында бағынады ғой. Бізде ерекше осындай жағдай бар. Және осы үш жылда біраз өзімнің мемлекеттік қызметте жүрген қолым жетпей, жасай алмай жүрген жұмыстарымды жасадым. Осы үш жылда жаман жақсы 7 кітап шығардым. Енді оның бәрі таза шығармашылық емес. Мысалы Алакөл ауданының 90 жылдығына орай 2 кітап шығардым. Мысалы айтқанда. Сосын ойымда жүрген өзімнің екі ұстазым бар мені әдебиеттен оқытқан жалпы. Сол 4-ші кластан бастап әдебиет оқыдық қой 10-ші класқа шейін. Сол екі ұстазымның қалай парызын ақтаймын деп ойлайтын біреуі қайтыс болып кетті, соғыс ардагері. Соны ұсталдыруға келіп, әйтеуір қолымнан келгенше бір бөлмелі алып бердім ол кісіге. Екінші ұстазым әдебиетші үлкен Мұхамбетбай Мыңбайұлы деген азамат болды, кітабы шыққан азамат кезінде. Сол кісінің кітаптарын, артына қалған мұраларын жинақтап, естеліктерін жазып, 2 томдық кітабын шығардым. Бұл үлкен менің ұстазымның алдындағы парызым деп түсіндім. Одан басқа өзімнің шығармашылығыма келсек, бір өлеңдер жинағым, бір прозалық жинағым шықты. Бұл енді жаман емес жалпы 3 жылға көзімнен қарағанда. Сондықтан ешқандай тосырқау болған жоқ. Бұл өзім мен ет сүйегіме біткен дүние ғой. Бұрын мен сол қысылып жүредім ана жақта, мұнда келгеннен кейін сәл еркіндік пайда болып, бір жағы бағдарламаны жүргіздім, бір жағы кітаптарын жаздым. Өткенде сіздің бір мақал айтқан бір мақал ма мәтел ма соны естіп қалдым да, сол бұрын естімеген екенмін. Сіз айттыңыз, іздеусіз жоқтың ізі суиды деп айттыңыз. Іздемегеніңіз суиды. Іздемегеніңіз суиды. Енді сіз сол ұстаздарыңыздың ізін суытпай іздеп жатсыз ғой енді. Сол сіздің де іздеушілеріңіз көп болсын деп тілейміз. Сіз келдіңіз да хабар ашам дедіңіз. Сол кезде хабардың атын ұлт пен рух деп қойдыңыз. Сол кезде мен өз басым қаттан қалдым да, керемет, атағандай керемет деп. Сол неге бұрын біздің ойымызға келмеген, неге біз солай тақырып қоймағанбыз деп ойланып қалдым. Жалпы осы ұлт пен рух дегенге қалай келдіңіз? Және осы 3 жыл жүргіздіңіз ғой енді, бұл тоқталмай 3 жыл
апта сайын шығып отырған хабар, өзінің көрермендері қалыптасқан, өзінің рейтингі бар хабар. Жалпы сол 3 жылда өзіңіз қойған мақсаттарға жете алдыңыз ба, айтатын ойларыңызды айта алдыңыз ба деген сұрақ болып тұр. Бұл енді ұлт пен рух дүниесі менің балағымнан келе жатқан біте қайнасып шыққан дүние ғой. Жалпы мен өзім ұзақ жылдарын тіл саласына арнадым. Мысалы айтқанда. Білім саласына арнадым. Сондықтан бұл ұлттың мәселесі оны біліммен қаруландыру, оны идеологиямен қаруландыру, оны өнермен қаруландыру, басқа мәселемен осының бәрі ойымда жүрді ғой. Сосын жігіттермен ақылдастық, Серік әбікенұлымен ақылдастық, осы тақырыпты бекіттік ұлт пен рух деген. Жалпы бүгінгі күнге 114 адаммен сұхбат жүргізген екен. Бұның енді екі түрлі жағдай бар бұл сұхбаттың. Бірінші, бізде тура осындай хабар жүрді. Сіз білесіз, Нұртілеу Иманғалиұлының байқуатты болайық деген. Екеумізге басқаша. Мен мына облыс ішіндегі адамдарды алдым. Облыс ішіндегі адамдарды, ол кісі облыстан тыс республикаға белгілі зиялы қауым өкілдерімен етті. Енді облыста өзі жалпы өз пікірін айта алатын, ұлт жөнінде көсіле сөйлейтін адамдар аз ғой, жасыратын түк те жоқ. Кезінде мысалы кейде кеңестік дәуірді кінәлаймыз, кінәні ауыстыра саламыз ғой. Жалпы бұл жөнінде өте қиын тақырып, ұлт пен рух деген. Мен өзім осы ұлт пен рух хабарын жүргізгенде біраз адамдарды, осынға шейін сұхбат қойған адамдарым сол арқылы көбінені білдім деп айтуға болады. Маған керісінше менің әріптестерім, менің сұхбаттас адамдарым көп нәрсені ұғындырды. Көп барлық саланың адамдарымен кездестім бұл салада мен. Ол техника саласы болсын, ол егіншілік саласы болсын, ол малшы да келді осында, ол сыншы да келді, әртіс те келді, әнші де келді, драма театрының әртістері сан сала, жаңа 114 адам сан саланы қамтыды. Сол арқылы мен өзімді үйрендім сол кісілердің көп нәрсені. Және облысқа аяқ астынан келіп қалатын қонақтар болады. Кейде сол кісілермен сұхбат жүргізуге тура келді. Мысалы Сейілбек Шаухаман Қызылорда облысының әкімі осындай Алматы облысының құрметті азаматы деген атағын алды. Сол кезде маған осындай басшылықтар тарапынан тапсырма берілді. Сол кісімен сұхбат жүргізу, ұлт пен рухты сұхбат жүргізу. Сол қазіргі рейтинг бойынша ең үлкен көп көретін сол Сейілбек Шаухамановтікі екен. Өйткені сыр бойының адамдары өте қатты қадірлейді ғой. Өйткені сол кісіні іздесе солай табылады. Сол сияқты өнер адамдары әсіресе мынау әншілер, күйшілер сол туралы көп жүргіздім. Сосын мынау саяси қуғын туралы жалпы еліміздің басынан кешкен түрлі дәуірлер, мынау коллективтендірудің кесірі немесе қуғын сүргіннің кесірі, солдың куә болған адамдармен сұхбат жүргіздім. Осындай көп дүниелер жүргіздім. Жалпы әрине облыстық көлемде мақсатқа жетті деп мен ойлаймын. Ахмет аға, мен енді сіздің анау 50 жылдығыңыздан бастап біраз торыстығыңызға араласып, біраз зерттедім ғой. Бүгін енді Ахмет танушы болып қалдым енді. Сіз енді мысалы кеше кеңес үкіметі кезінде ол кезде бір басшы болу, бір қызметке тағайындалу ол бір деңгейден өту керек қой, қалыптасу керек адам. Сіз 24 жасыңызда мектептің директоры болыпсыз. Біздің ауылда мысалы бала кезімізде біз жақта енді көргеніміз мектеп директоры деген ылғи үлкен кісілер болды, бір ағалар, апалар болды. Сонда сіз қалай сол кезде 24 жасыңызда бір орта мектептің директоры болып кеттіңіз? Кеңестік кезде мүмкін емес қой дейсіз ғой. Иә, мүмкін емес жағдайда. Жалпы біз енді кеңестік кезде көбінесе қаралаймыз ғой. Қаралағанымыз біз неге қараймыз? Біз ұлттық тұрғаны қаралаймыз. Ұлттық мүддеге сай мемлекет болмады деп. Ал кеңес мемлекетінің екі түрлі жағдайын мен артығын айтайын. Бірінші, әлеуметтік мәселе. Әлемде қанша мемлекеттік болса да, әлеуметтік мәселе жағынан кеңестік мемлекетке совет үкіметіне сай келетін мемлекет жоқ. Себебі білім тегін, денсаулық тегін, жетім бала ма, жесір адам ба, қарамайды, бәрі оқиды. Бәрі оқиды. Мысалы мен біреудің жалғыз баласы. Әкеміз 3 жаста қайтыс болды. Шешеміз сауыншы болған адам. Ал қазір сен сауыншының баласы оқи ала ма? Бұл енді сұр үлкен сұрақ белгісі. Жалпы қатты қамқорлық жасайды. Мысалы мен өмірімде 10-шы класта оқып жүргенде Мәскеуден полиграфия институтынан адам келді. Квота бойынша республикан 4 адам алу керек екен, соның біреуі біздің ауданға түскен екен, елдер соны мен жіберіпті. Бір жағы мен нем сай келіп тұр, бұл жетім балаларды оқытады екен. Екіншіден мемлекет тегін оқытады. Бару жолы, келу жолы Мәскеуде тегін оқытады екен. Соны мен директор шақырды. Ол енді шақырып, мынау өзі полиграфия деген журналистпен өзім тілші болып жүрген кезім аудандық газетке. Мынау жақынырақ мамандық екен. Осын игер деп айтса мен қарсы емес едім ғой. Ол айтады, мынау жетім балаларға арналған оқу екен. Сен барып қайтсаң айтады, осын Мәскеуге. Жоқ, бармаймын дедім мен.
Жаңа бирок сөз жетим балдарга арналган окуу деген сөз батып кетти. Сонун барымды койду. Ал эми жалпы кеңестик өкмөттө мына кадр катты мен берет. Үч түрлү ушул жагдай болду. Биринчи кадрды жаңа иректеу, тарбиялоо, орналаштыруу деген. Үч этаптан өтөсүн. Ол кезде кадр саясатын райком дейміз, аудандык партия комитети иректейди, оган сунады, оган жаңагы ужумдун келисими керек. Сөйтіп, мысалы, бір адамнан кейін, бір адам міндетті жұмысына қарайды, басқа сондықтан болар. Шамасы мен енді ештеңені мен өмірде бір нәрсені аттап барып бастық болған адам емес. Мысалы, жай мұғалім болдым бірінші жылы. Екінші жылы мына тәрбие завушы болдым. Үшінші жылы оқу завушы болдым. Төртінші жылы мектеп директоры болдым 24 жасымда. Әкімдікте де солай. Әкімдікте мен аудан әкімі орынбасары болдым ғой ауданда. Содан кейін облысқа келдім де мен жетекші маман болдым. Сосын мамам болдым, аға мамам болдым, бөлім меңгерісінің орынбасары болдым, бөлім меңгерісі болдым, басқарма басшысы. Бір нәрсені мен аттап көрген жоқ. Міндетті түрде осы қиғаштап, қырқалап, жаңа осы жолдарын өттім. Сондықтан мен де көп нәрсені жақсы білемін деп айтсам, сондықтан болар 20-30 жыл жаңағы мемлекет қызмет істеген. Ал жалпы кадр саясатын өте жақсы ұстады енді, оны жасырған жоқ. Сондықтан болар 24 жаста осындай ұсынған. Мына әлеуметтік салаларда, ішкі саясатта, тіл саласында басқарма басшысы болдыңыз. Екі әкімнің кеңесшісі болдыңыз. Бүгінде мына телевидениенің кеңесшісі болып жүрсіз. Жалпы осы анау Нұрқаділов әкім болған кезден бастап осы араластыңыз ғой осы облыстық жаңағы мекемелерде. Жалпы осы басшылардың өзіндік ерекшелігі болды ма жаңағы сіз көрген әкімдердің басқа басшыларының? Міндетті түрде. Мен енді Нұрқаділовтен бастап 5 облыс әкімімен жұмыс істедім. 5 жылдан Нұрқаділовпен 3 жыл, 5 жыл Құлмахановпен, Үмбетовпен міне соңғы Мұсахановпен, Баталовпен бірге жұмыс жасадым. Әр адамның өзінің ерекшелігі бар. Адам болғаннан басшының да ерекшелігі бар. Сол 5 басшының да 5-еуінің 5 түрлі ерекшелігі бар. Мен оның бәрін мына теледидар алдында тарқатып айтпай ақ қояйын. Мен енді аман, мен өзі күнделік жазатын адаммын. Сол күнделігім жарыққа шығады. Сонда жалпы Нұрқаділов туралы, Құлмаханов туралы, Үмбетов туралы, жалпы облыс әкімдері туралы өзімнің жеке пікірім бар. Жеке пікірім қалыптасқан. Өйткені мен ол кісілердің көп жұмыс жасадым. Мысалы, 3 жыл мен Нұрқаділовтың мейрамдарда сөйлейтін, жиналыста сөйлейтін сөзін жаздым. Мысалы, оны спичрайтер деп атайды. Немесе Құлмахановтың сөзін жаздым. Үмбетов енді өз кеңесшісін алып келді ғой, Кеңесбек Демешевті. Одан мен ол жұмыстан құтылдым да бөлім меңгерушісі, басқарма басшысы болып кеттім ғой. Ал енді ол әр басшының өзінің стилі бар. Әр басшының өзінің облысқа сіңірген еңбегі бар. Әрқайсының еңбегі бар. Әрқайсының адами қасиеті бар. Әрқайсының адами пенделік кемшілігі бар. Адам болғаннан кейін ол басшы болсын, кім болсын кемшілік болады ғой. Соның бәрін аздап өзім білгенімше тарқатып осы күнделігімді болашақта амандық болса қолдарыңа тиеді, осы күнделікті оқитын боласыңдар. Жақсы. Сізді атыңыз естілсе, біз бірден тіл деген көңіліңіз орала кетеді да, өйткені сіз тіл мәселесіне көп араластыңыз, көп еңбек еттіңіз, тіпті мына қазіргі біздің тіл сарайының өзін сол құрылысынан алғашқы фундаментінен бастап кілтін бергенге дейін түгел басы қасында жүрдіңіз. Сіздің проектіңізбен, сіздің жобаңызбен, еңбегіңізбен салынған дүние деп білеміз. Астанада жүргенде де төртінші жылдарда осы тіл мәселесін көтердіңіз. Қалай ойлайсыз, тіл бүгінгі күні тұғырына қоналды ма? Еңбегіңіз ақталды ма? Расында мен осы тіл мысалы ауданда жүргенде ауданда қазақ тілі қоғамын құрдым Алакөл ауданында. Онда да мен тілде жұмыс істеген жағдайым бар. Облысқа келдік, мысалы облыстық әкімдікте де ең бірінші тіл осы басқарма құрылған жоқ. Тіл бөлім болып құрылды 4 адамнан. Сонда басқардым мен алғашында тіл туралы. Алғаш Алматы облысын қолға алғанда Алматы облысының бар проценті 16% болған. Бәр орысша 16% қазақша болған. Ол қазақи аудандар деген. Соның мына кезінде біраз пайызға жеткіздік. Енді төтенше жағдайлар министрлігінде де мен басқарма бастығы болып істедім. Онда ол министрлікте жаңағы тіл қарайды және баспасөз қарайды ол басы неге. Онда да барғанда көп нәрсе. Ең басты мен 3600 терминін бекіткіздім. Мына төтенше жағдайлар саласының термині бекітілмеген. Ең қызық болғанда. Сол мен 5 жыл істегенде ең үлкен еңбегім төтенше жағдайлар терминін бекіттім. Мысалы, төтенше жағдайдың терминдері өте көп. Бәрі орысша аталатын бұрын. Соның бәрін қазақшалап, үкіметте бекіткізіп, кітап қып шығарып кеткен жағдайым бар. Енді тіл сарайына келдік. Тіл сарайы расында ол менің жобам. Бірақ оны салған адам Серік Үмбетов.
қуаттады, басында қуаттамады. Басында кіріп қайта-қайта мазасын ала бердім. Содан барып бұл алдында үш қатарлы үй болып тұру керек болатын. Қар жағынан осы екі қатар деп, бірақ тіл сарайы республикада теңдесі жоқ, жалғыз дара сарай. Әлемде теңдесі жоқ. Бұндай сарай жоқ, тілге арналған сарай жоқ. Патшаның сарайы бар, алтын сарай бар, басқа сарайлар көп, керуен сарайлар жетеді. А бірақ тілге арналған жалғыз сарай. Сондықтан тіл сарайы жай ғана өз жолдың бойында тұр. Сол бойда тұрмақ тілді насихаттап тұрады. Мың адам бәрі лекция оқысын, мың адам басқа жасасын, онда жасай алмайды. Бұл бір жартас сияқты, оны ешкім орнынан қозғалта алмайды. Жанынан өтесің тіл сарайы, тіл, рух, сол ойыңа келеді. Ол қарапайым құрылыс мекемесінен тұрмақ қана тілді насихаттап тұр. Ал жалпы тіл сарайында үлкен жұмыстар жүргізілді арасында. Облыстарда, ауданда алғаш айттық қой, 16%-дан 100%-ға көтерілдік қой біз жалпы. Ал енді туған тілге қызмет ету жалғыз менің ғана миссиям емес. Ол бәріміздің миссиямыз болады. Сондықтан мен барлық азаматтарға кезінде қызметші, мен 7 жыл тіл басқармасын басқардым. Осы сол кезде қол ұшын берген барлық азаматтарға, әсіресе елдің тізгінін ұстап жүрген ауыл әкімдеріне, аудан әкімдеріне, барлық белсенді азаматтар үлкен алғыс айтқым келеді. Сол кезде қолдап, менің барлық жобаларым қолдады. Мысалы, бір ғана тағзым жобасын алыңызшы. Бұл керемет жоба ғой. 4 жыл жүргіздім мен тағзым жобасын. Ол бұл Жетісудан шыққан өнер, білім, қалам қайраткерлерін еске түсіру, тағзым жасау алынды. Кезіндегі адамдарды, аруақтарды еске түсіріп, болашақ ұрпаққа, болашаққа осындай адамдар болған біздің Жетісуда деп тағзым бағдарламасын жасаған едім. Сол сияқты бір сәрсенбінің сәтінде, мысалы, көп кітап шығару, мысалы, ең бірінші идея, мысалы, қазір кітап шығып жатыр, соның бір ең басында тұрдым мен. Ең бірінші Жетісу жауқазындар деген бұл мақаланы нақшалап бірінші кітап шығарғанбыз. Содан бастап осы жергілікті таланттардың кітабын шығарды. Немесе стипендия төлеу. Осының көп нәрсенің басында тұрдым мен, жасыратын түк те жоқ. Міне осындай жағдай. Ал енді тіл өз тұғырына қонды ма деп жатсаңыз, жаңа қонған жоқ әлі. Жалпы біз облыста, ауданда, немесе ауылда қонды, бірақ жоғары жақта әлі көп нәрсе. Өйткені мен 4-ші жылда мен істегенде көрдім, бүкіл заң қазақ тілінде қабылданбайды. Бізде экономика қазақ тілінде сөйлеп тұрған жоқ. Заң қазақ тілінде сөйлеп тұрған жоқ. Мысалы айтқанда. Іс қағаздар қазақ тілінде сөйлеп тұр. Облыстық деңгейде. Бірақ жоғары жақта әлі заң өзі бүкіл парламент екі ақ заң қабылданды қазақша. Осы күнге дейін. Содан қарасаңыз әлі тұғырына қонған жоқ деп толық айтуға болады. Сіз Алакөл ауданында және Алматы облысы құрметті азаматысыз ғой. Біз сіздің еңбегіңізді білеміз. Қандай атақ болса да лайық екеніңізді жақсы білеміз. Бірақ дегенмен де сіз өз ойыңыз осы атақтар сізге не үшін берілді деп ойлайсыз? Не үшін керек деп ойлайсыз? Жалпы өзі бұл атақ деген өзі қызық нәрсе. Адам атақты болайын деп ойламайды, атақ алайын деп те ойламайды. Бірақ еңбегін бағаланып жатса, ол жаман емес. Көп кітап шығардым Алакөлде. Алакөлдің даналары мен паналары деп, Алакөлдің ақиқ азаматтары деген 80 жылдығында, 90 жылдығында кітаптар шығардым Алакөлдің. Қазір Алакөлдің энциклопедиясын жазып отырмын. 5 жылға бағдарланған үлкен энциклопедия. Бұл мынау Қазақстан 10 томдық Қазақстан энциклопедиясы. Түгел Алакөлдің жаңағы флорасы, фаунасы, тарихы, шежіресі, қойшы бәрін қамтып кетеді. Түгел қамтиды. Бұл енді таза, өйткені алар қай кітап оқымайды. Кітап ешкім керек жоқ қазір. Оқымайды. Сондықтан бұл энциклопедия шыққаннан кейін міндетті түрде интернетте тұрады. Электронды оқулық болып тұрады. Мысалы, Б әрпін басып қаласың, Балапан Жұмахан ағамыздың міне тұрған ескерткіші. Кім ол Балапан деген? Соны оқи қояды бұдан бастап. Енді облыстық деңгейде айтсақ, облыс әкімі Амандық Қапасұлы маған осы теледидар арнасына, осы телеарнаға келгеннен кейін тапсырды. Жалпы бұрынғы еңбегімді ескерген болар деп ойлаймын. Өйткені мен телеарнаға көп еңбек сіңіре қойған жоқпын. Бұрынғы еңбегімді ескеріп, Алматы облысының құрметті азаматы деген атақ берді. Бұл енді бұл атақтың не жақсылығы бар деген сияқты сұрағың бар ғой, жаңа не үшін берді деп. Бұл ешқандай бұнда жеңілдік жоқ бұл атақта. Ештеңе жоқ, ештеңе бермейді бұл атақ. Бірақ көңілге медеу жақсы. Иә, мынадай еңбек сіңіріп құрметті азамат алыппын ғой деп. Сосын енді баламыз бар, ұрпағымыз бар, немерелеріміз бар, анау мынау бар, той бар, томалақ бар, құда бар, құда, анау мынау бар, мен Алматы облысында жұмыс істеп құрметті азаматын деп жатсаң жаман емес қой тегі. Сондықтан атақ егер орнымен беріліп жатса жаман емес. Берілген дұрыс деп ойлаймын. Енді мынау біз айтамыз ғой, әншілікті таңдайға, ақындықты маңдайға Алла береді деп. Енді Алла тағала сізге маңдайыңызға ақындықты берді. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, талай кітап шығардым деп. Дегенмен де сіздің негізгі жұмысыңыз мемлекеттік қызметте болды ғой. Сол қызмет оның енді бос уақыты болуы да өте сирек қой енді. Сондықтан шығармашылықпен толық айланысуға мүмкіндік болмады.
So bugün gün siz ökünbeysiz ba? So onu biraz dünya yazılmay qaldı o dep. Mümkün Jetisu jurtçuluğu bir keremet akının şarmaslığından qağılıp qaldı ma eken so xizmet ayrılıp qaldı ma eken ya. Rahmet. O joğarı bağalap jatqanınıza şükür, ülken rahmet. Jalpı men eş kaşan da özümdi bir belgil akın dep atap körgen joq. Men Jetisudun akını nemese Alakölün akını nemese jergilikti akın dep o jazganda solay jaqsı körem sondaydı. Өйткені жалпы республика деңгейге шығу өте қиын ол, сонымен айналысу керек. Ал біздегі менікен ет пен терінің арасына біткен дүние сияқты. Бұл өзі дерт дейді, мәшһүр Жүсіп айтады. Бұл ақындық бір дерт. Бұдан бәрібір жаңағы қоймай шықпасың. Сол менікі қызметтің арасында жүріп, аздап-аздап өлең жазғаным бар енді. Жазып-жазып жүрдім. Ал енді жалпы өзіңіз қарасаңыз Шыңғыс Айтматов техник жазушы болып кеттері. Немесе кімді қараңыз, Олжас Сүлеймен геолог. Олардың бәрінің бойында ақындық қасиет болған ғой. Менде де солай. Ақыры менде қанша қызмет етсем де сонша жаңағы өлең жаздым. Бірақ енді өлеңдерім үлкен биік, төрт аяғынан тайпалып тұрған жорға еді деп мен оны ашқышын айтып көрген жоқпын. Шын жасырыптық дұрыс. Өлең өзім үшін жаздым. Егер халық қалап жатса, оқыса, жақсы көрсе, ол жақсы деп мен есептеймін. Мына Түрген Әбергеновтің өлеңі бар ғой. Ақын болу оңай деймісің, қарағым аузында болу сыздаған барлық жараның деп айтатын бар. Сен бір жағына қараңыз, мемлекет қызметкерсіз, бір жағына ақынсыз. Жаңағы сыздаған жараның аузында жүрсіз, яқтан мемлекет қызметкерсіз. Сол екеуі бір-біріне бір қиыншылықтар тудырған жоқ. Мен өзім бар ақын мен әкім деген. Мен өз бойымда, мен өмір бойы ішінде екі нәрсе арпалысып келе жатыр. Екі ахмет тұрады менде. Біреуі мемлекет қызметте ақындық, екінші ақын ахмет. Екеуі бір-бірімен тайталасады. Қайсы жеңеді? Кей жақта ақын жеңіп кетеді. Көзімнен жас сорғалайды ондай кезде. Кейде әкімдігім жеңіп кетеді. Бір үйде екі шығармашылық адам тұрып жатсыздар. Біздің жеңгеміз жазушы, сіз ақынсыз. Жалпы осы екі шығармашылық адамы бір шаңырақтың басында қалай болады өзі? Біз бірге оқыдық Раушан Құрманғалиевадан, Атыраудың қызы. Жалпы мен осы мынандай кеңес бергім келеді бұл жастарға. Мектепте бірге оқыған, институтта бірге оқыған адамдар үйленген жақсы ма деп ойлаймын. Бір мамандықта болғанда жақсы ма деп ойлаймын. Өйткені кез келген нәрседе пікірің бірге. Мысалы кино көрсек, екеуміз таласа кетеміз. Кітап оқыса, екеуміз таласа кетеміз. Мен кітап жазсам, бірінші оқырманым Раушан. Раушан кітап жазса, мен бірінші оқырманым. Сосын көзқарасымыз бірдей көп нәрсеге. Жалпы сол жақсы ма деп ойлаймын, тәубе. Енді мына бір орыстың жазушы айтты, мен қазір соның аты жөнін ұмыттым, бірақ былай дейді. Мемлекеттегі экономиканы, басқа жағдайды, әлеуметтік саланы бәрін ол жаңа үкіметтің жұмысы дейді. Бірақ адамдардың рухани тәрбиесі, бір ұлттық құндылықтарын қалыптастыруда оның барлығы біздің жұмысымыз деп жаңағы жазушының бір әріптестерін айтқан бір сөзі бар екен. Жалпы бүгінгі күні біздің қоғамда тәуелсіз Қазақстанда осы бүгінгі ақын жазушылардың өнер адамдарының осы рөлі қандай деп ойлайсыз? Өте күрделі. Өте күрделі. Қазір қоғамда екі нәрсе қалды. Екі үлкен нәрсе, екі құндылық алдыға шықты. Біріншісі байлық, екіншісі билік. Көрдіңіз бе? Мен ойлаймын, руханият қазір екі осы билік пен байлықтың қолына су құйып жүр. Сондықтан жаңағы билік пен байлықтың арасында өнер өте қиын жағдайда дамып келе жатыр. Мен сөзім осы. Біз мен бала кезімде әлі күнге дейін сол көз алдымда бір тракторист айдайтын бір ағамыз болған. Соны бір күні көшеде келесе трактормен алдан почтальон шығыпты. Почтальон шығыпты да бір хат берген. Хат жаңа қарай сәбез ба бір жерде келген ғой. Содан сіз пенсияға шықтыңыз деген бір хат келді. Сөйтсе ана ағамыз трактормен секіріп түсіпті да болды мен пенсиядамын деп трактормен көшеге ұстап кетіп қалыпты жаңа. Қазір енді ондай заман емес қой. Қазір пенсияға шықса да елдер жұмыс істей бергісі келеді. Ары қарай қызмет жасап өйткені әлі көңіл жаз, денсаулық бар жаңа. Жағдай бар, үйде отырған не істеймін деген ойтып отырды. Мысалы сіз былтыр зейнеткер шығам дегенде енді осы ұжым басшылар алып қалды. Енді биылда енді сізді ешкім енді шықты зейнетке бар деп ешкім жоқ қой. Дегенмен сондай шешімді не үшін қабылдадыңыз? Енді жалпы адам өзі өмірі кезең кезеңдерден тұрады ғой. Сәбилік кезең, балалық кезең. Біз қарттық кезеңге аяқ бастық, оны жасыратын түкте жоқ. Жалпы өзі бүгінгі күнмен есептегенде мына жылжабар жүргізіп отырмыз ғой зейнеттің алдындағы. 48 жыл жұмыс істейді екен жүкемен. 48 жыл адам аз емес. Бір адамға жетеді ғой. Тәубе ету керек. Әр нәрсенің өзінің бітетінін, жақсы біткені дұрыс қой. Әр нәрсенің уақытымен, абыроймен, мынау зейнеткер не қылып жүр осы күнге шейін деп көз түрткі болмай.
Bitken jaqsı. Onsın da men aldımda maqsadlarım öte köp. Jaŋa aytdım ba, ensiklopediyam bar, kündeliktörüm bar, başqa şarmaşılıklarım bar. Sol jumıstarda da jasawımız kerek. Alda ömür besse, qomır besse, talay dünye bar hali. Jaqsı aga, sizge endi şarmaşılık tabıs tilaymız. Әлде жақсы бір құнарлы ойыңыздан шыққан құнды дүниелерді әлі оқи шығармыз деп өзім үміттенем. Аман болайық. Енді осы мына бағдарламамызды жауап жатырсыз ғой енді. Соны көрермендеріңізге өзіңіздің жалпы жетісу жұртшылығына не айтар едіңіз? Бір ауыз. Бір ауыз айтатыным осы ұлт пен рух бағдарламасын бастап ашқан кезден ең бірінші біздің менің лейтмотивім болды ғой. Соны айтар едім. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағай. Өте жақсы айттыңыз, Ахмет аға. Мына қазақта бір сөз бар ғой, болайын деген баланың белін бу, жаңа үлгі алатын ағаның жолын қу деймісің, деген сөз бар еді. Енді сіз көп адамға үлгі болып жүрсіз. Сізге қарап бой түзеп өсіп келе жатқан жастар көп деп ойлаймын. Онсыз өзіңіз талай жастардың белін бу, бір жолдарға бағыт-бағдар бердіңіз ғой. Солар сізді ұмытпайды деп ойлаймын. Еңбегіңіз жана берсін. Соның енді осы телеарнаға да Үш жыл болса да көп еңбек сіңіріп кеттіңіз. Артыңызда айтып жүретін көп әңгіме қалдырдыңыз. Қазақта бір сөз бар. Жас кезінде бейнет бер, қартайғанда зейнет бер деп енді. Әлі қартайған жоқсыз, бірақ дегенмен де сол зейнетіңіздің қызығын көріңіз. Ары қарай жақсылық, қуаныштарда кездесіп, жүздесіп жүрейік. Сізіңізге сәттілік, аман болайық. Құрметті көрермен, бүгін бізге бүгін ақын, қазақ жазушыларының мүшесі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Алматы облысы мен Алакөл ауданының құрметті азаматы Ахмет Кендірбекұлы. Рахмет. Жүке, маған жылжабар хабарымызды жүргізіп, тартынып жүргізіп бергеніңізге үлкен рахмет айтқым келеді. Өзіңізге де биылғы 60 жылдық белесте тұрған азаматсыз жақсы игілікті кезеңдер тілейміз. Отбасыңыз заман болсын. Ал біздің Жетісу телеарнамыз әрқашан Жетісудың жарық жұлдызы болсын деген тілек айтқым келеді. Әмин, айтқаныңыз келсін. Өмірдің осындай бір тамаша сәтінде аман есен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, ағайындар, рухымыз мықты болсын.